89-шы сабақ теңдік және теңсіздік. Бірінші тапсырма суреттер мен оларға берілген жазбаларға қара дейді. Мына суреттер астында жазбалар көрсетіп тұр. Ендеше қарайықшы. Мына суретте не көріп тұрмыз? Біз сол жақта үш көйлек, қыздардың оң жақта үш көйлек көріп тұрмыз, иә? Сонда астында үш тең үш деп тұр. Бұл теңдік. Яғни астында екі қосу бір деген, мына екі көк көйлекке бір сары көйлекті қоссақ, ол тең болады бір көк көйлекке екі сары көйлекті қосуға. Яғни теңдік деп тұр. Яғни екі жағы да тең болатын болса, онда бұл теңдік деп аталады. Келесі бізде мынау сол жақта қыздардың үш киімі, одан ұлдардың 1, 2, 3, 4, 5, 6 киімі тұр. Осыны салыстыратын болсақ, яғни 6 үлкен 3-тен. Бұл теңсіздік екен. Мына астына қарайтын болсақ, екі көк киімге бір қызыл киімді қосқан, ол кіші болады. 3 қосу 3, яғни 3 ұлдар костюмі, 3 көк костюм мен 3 қызыл костюмнің қосындысы, яғни мына жақтан үлкен. Сонда мән беріп қарасаңыздар, егер мынадай теңдік тұрса, бұл теңдік деп аталады. Ал егер үлкен немесе кіші таңбасы тұрса, мынау теңсіздік. Есіңде сақта, сандарды салыстыру үшін олардың санды кесіндідегі орындарын салыстыру керек. Менге санды кесіндегі орын. Оң жаққа қарай орналасқан сан үлкен болады. Менге оң жаққа қарайласқан сан үлкен болады. Яғни мына сол жақта 1, 2 бізде кіші, оң жағында орналасқан 8, 9 үлкен. Осылай санды кесіндегі орындарын салыстырасыздар. Және мына нәрсені есте сақтап алыңыздар. Екі өрнекті салыстыру үшін олардың мән тауып, шыққан сандарды салыстыру қажет дейді. Яғни мынаны екеуін салыстыру үшін менеке біз қосып алып мән таптық, содан кейін ғана барып салыстыру көрсетті. Мына жерде де қарасақ, екеуін қосып аламыз, менеке мән шығады, содан кейін барып салыстырамыз. Тағы да қайталап өтейін. Егер де салыстырған кезде үлкен не кіші таңбасы тұрса, бұл теңсіздік болып табылады, ал егер де тең деген тұрса, бұл теңдік екен. Келесі ұлттық киімдерді сана сурет бойынша теңдіктер мен теңсіздіктер құр дейді. Ең бірінші мінеке. Не көріп тұрмыз? Мына жерде үлкен таңбасы тұру керек. Демек, бұл жерде біз ұлдардың костюмы салыстырсақ болады. Көк костюм, мінеке, ұлдардың көк костюмы астындағы 4 үлкен 2-ден деп алсақ болады. Яғни 4 көк костюм үлкен қызыл 2 костюмнен. Одан кейін мынақта кіші таңба тұр. 1 кіші 2-ден деп алсақ болады. Яғни мына бір жасыл костюм, көйлек, кіші 2 сары көйлектен. Сөйтіп қыздардың киімін салыстырсақ болады. Одан кейін теңдік тұр, яғни тең таңбасы. Бұл жерде 2 тең 2 деп алсақ болады. 2 тең 2. Яғни бірінші қатардағы ұлдар костюмы мен қыздардың көйлегінің екеуінің саны бірдей тең 2. Енді келесі салыстыратын болсақ, мына жерде 4 ұлдардың костюмы қосу 1 көйлек. Бұл үлкен 4 тең деп алсақ болады. Яғни біз астындағы киім мен үстіндегі киімдерді салыстырып тұрдық. Астындағы 5-еу, 4 үлкен ұлдардікі, 1 қыздікі, сонымен 5-еу болады. Ол үлкен 4-тен, яғни мынау 2 қыздың костюмы мен 2 ұлдың костюмын қосқанда 4 қосу 1 үлкен 4-тен деп алсақ болады. Немесе мына жерде кішісін көрсетіп тұр. Былайынан екеуін қосу арқылы салыстыратын болсақ, 2 қосу 2 кіші 4 қосу 1 деп алсақ болады. Бұл жерде 2 қосу 2 дегеніміз бірінші қатардағы киімдер, 4 қосу 1 дегеніміз екінші қатардағы киімдер. Мінеке осылай сурет бойынша теңдіктер мен теңсіздіктер құрдық. Келесі әріпті өрнекті салыстыр, оларды түсіндір. Әріпті өрнек салыстыру. А қосу 2 мен аны салыстыруымыз керек. Енді қайсы үлкен?
Қалай ойлайсыздар балалар? А үлкен ба, А қосу 2 үлкен ба? А қосу 2 үлкен болады. Неге? Себебі Аның орнында бір сан, мінекей бір сан, оған 2-ні қосқан әрине көбірек шығады. Мысал алатын болсақ, мінекей А мына жерде 2 баланы көрсетіп тұр. А тең 2 деп алайықшы. Яғни мына жерге 2 қосу 2, Аның орнына 2 қойса 2. Демек 2 қосу 2 4, 4 үлкен 2-ден. Сонымен қатар келесі А мен А қосу 2-ні салыстыратын болсақ қайсы үлкен? Әлбетте А қосу 2 үлкен. Неге? Мысалы тағымда Аның орнына 2 қоятын болсақ, 2 кіші 2 қосу 2. 2 қосу 2 4-ке тең болады. Сонда 2 кіші 4-тен. Сонда мына Аның орнына қандай сан қойсақ та, оған белгілі бір санды қосқан жағы үлкен болады. Осыны естеріңізде сақтап алыңыздар. Келесі бізде мінекей Б азайту 3 пен Б-ны салыстыратын болсақ, қайсы үлкен болады? Б үлкен болады. Неге? Себебі мына Б-ның орнына бір сан тұрса, сол саннан бір 3-ті азайтсақ, ол кезде одан да төмен сан шығып кетеді. Сол себепте Б үлкен болады. Мысалы, мына жақта Б-ді 3 баланы көрсетіп тұр. 3 қылып жаза салайықшы. Б тең 3-ке. Б тең 3 деп алатын болсақ, мысалы мен Б-ның орнына 3-ті қоямыз. 3 азайту 3 кіші 3-тен. 3-тен 3-ті азайтсақ 0, яғни 0 кіші 3-тен болады. Дәл сол сияқты мынау астында Б мен Б азайту 3-ті салыстыратын болсақ, әрине Б үлкен болады. Тағы да Б-ның орнына 3-ті қоятын болсақ, 3 үлкен 3 азайту 3. 3-тен 3-ті азайтсақ 0, демек 3 үлкен 0-ден. Мінекей, бұлайнан сіздерге түсінікті айтатын болсақ, осындай салыстыру тұрса, азайту жағы әрдайым кіші болады. Ал қосу жағы әрдайым үлкен болады. Осылай жаттасаңыздар болады. Мінекей, 3-ші есепті осылай шығарамыз. Келесі 4-ші есеп. Әр суретке сәйкес келетін өрнек таңда олардың мәнін тап дейді. Бірінші бізде не көріп тұрмыз? Бірінші сары сырға көріп тұрмыз. Сырға деп алсақ болады. Одан кейін 3 көк сырғаны көріп тұрмыз. 3 көк. Сонда барлығы қанша? 4-еу, яғни 1 қосу 3. 1 қосу 3 деген қайсы? Мынау. 1 қосу 3 деген мынау. Мына суретке сәйкес келеді. Есептейтін болсақ, 1-ге 3-ті қоссақ 4 шығады. Келесі бізде қанша білезік көрсетіп тұр? 1, 2, 3, 4, 5, 5 білезікті көрсетіп тұр. Оның 2-ін сызып тастаған. Демек 2-ін алып тастаған. Яғни 5 азайту 2. 5 азайту 2 қайсы? Міне тұр. Мынау тұрған 5 азайту 2, мынау білезікке сәйкес келеді. Есептейтін болсақ, 5-тен 2-ні азайтсақ 3 шығады. Келесі бір қызыл сырға, одан кейін 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 көк сырға ма, кулон ба, сондай көрсетіп тұр. 2-ін қосатын болсақ, барлығы 7. Бұған қайсы сәйкес келеді? Бұған сәйкес келеді. Мынау 1 қосу 6. Демек 1-ге 6-ны қоссақ 7 болады. Мінекей суреттерге осы өрнектер сәйкес келеді екен. Және тағы есепке сұрақ қойып, оның қысқаша жазылуын тап оны шығар дейді. Яғни Микеге арнап әйелдердің костюмы шығаратын болсақ, былай жазайық. Әйелдердің костюмы 20, ерлердікі 50. Енді ерлердікі әйелдерге қарағанда қаншаға артық деп сұрақ қойсақ болады. Мынау сызбаға сәйкес келетін. Енді шешуінді қаншаға артық екен табу үшін біз 50-ден 20-ны азайтамыз. 50-ден 20-ны азайтса қанша шығады? 30 шығады. Жауабы ерлердің костюмы әйелдерге қарағанда 30-ға артық. Осылай шығарсақ болады біріншісін. Келесі екіншісінде астына
әйелдердің костюмы 20, ерлердікі 50. Бұл жерде қандай сұрақ қоямыз? Екеуін қосып сұрақ белгісі тұр. Демек, барлығы қанша костюм тігілді? Оны табу үшін, барлығын табу үшін біз шешуі 50 қосу 20 тең 70. Жауабы, мінекей Ж деп қысқаша барлығы 70 костюм тігілді. Мінекей 5-ші есепті осылай шығарсақ болады. Және келесі соңғы есеп, есепте дейді. Есептейтін болсақ, 20 қосу 30, қосу 10. Қаншаға тең? 20-ға 30-ды қоссақ 50, 50-ге 10-ды қоссақ 60-ға тең. Келесі 60 азайту 10, азайту 20. 60-тан 10-ды азайтсақ 50 шығады, 50-ден 20-ны азайтсақ 30-ға тең болады екен. Келесі 50 азайту 10, азайту 10. 50-ден 10-ды азайтсақ 40, 40-тан 10-ды азайтсақ 30 шығады. Келесі 50 қосу 30, қосу 10. 50-ге 10-ды қоссақ 80, 50-ге 30-ды қоссақ 80, 80-ге 10-ды қоссақ 90 екен. Мінекей 6-шы есепті осылай шығарамыз. Сонымен бүгінгі сабақ аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар.